Сәлем достар, сіздермен болған мен Дәулет KZ боламыз. Clash of Clans'тен ойын ойнаймыз. Иә, достар, міне Clash of Clans'тан видео түсірудің екінші бөлімі бұл. Міне ратуша 5 болды уже. Иә, достар, уже мен не бір рет соғысқа шықсам, білесіздер, сокровищеден 110 мың береді. Со енді 110 мың берген соң, енді қазір бір рет соғысқа шығайын деп отырмын 110 мың беру үшін. Мен медалім 678 азайып кетті. 701 медаль. Но 722 медалім азайып кетті. Міне дом көріп тұрғандарыңыздай, дом строитель 4 уровень болды. Уже дамылдым. Мегамена салдым. Айтпақшы достар, міне екінші не салдым, башына лучниц. Екеуі де екі қылып тастадым. Енді мына сағат мұнараны сала алмай жүрмін. 150 мың не жинай алмай. Не көрдіңіздер, ауысып кетіпті. Достар, стоп. Достар, міне өйстіп дамып жатырмыз. Ол кеттік, соғысқа шығайық. Енді эликсир жетпеді, 12 воздушный шар алдым. Өкінішке орай. Бірақ та бүгіннен бастап, достар, біз не салады екенімізді білесіздер. Башына колдун. Сосын соғысты 100% алайық. Енді 3 жұлдызды алып кетейік енді. Соғысты ұтайық. Бір жағынан не кубок қосады. Лайк баса отырыңыздар. Қазір көрейік. Оңай жер болса шығармын енді. Сол жерге шығуым. Бірақ бұл жердің бәрі қиынырақ деймін. Блин, қиын жерлер. Что-то бұл қиын деймін, қиын, қиын. Қиын, қиын. Өте қиын, сондықтан бұған шықпаймын. Өйткені 2 садақшы башына колдун және воздушный оборона үшеу, солардың 5-6 атады. Сондықтан басқа жер таңдайық. Бұл болмайды. Болады ма? Жоқ. Емде осы болатын сияқты. Осыны бәрін жіберейікші. Осы болады. Аулам, аулам. Тек кланның ішіне адам шықпаса болды. Ол шықпайды, шықпайды. Міне достар, уже 3 минут өтті. О, 20 медаль. Өзіме де жақсы, өте көп. 20 медаль. 1 жұлдыз. 2 жұлдыз алсақ та, үлгермей 2 жұлдыз алсақ та, не болады? Жетеді, өйткені мен 3 жұлдыз алдым, 5 жұлдыздан. Ал екінші сокровище ашылса, тағы да соған 1 жұлдыз қосады, 3 жұлдыз алсам. Ұтатын сияқтымын. Өйткені аз өте заттар. Достар, менің ратушам 5 болды, иә. Дом строительді 4 болды уже. Дом строительді кристалл құрттым. Ал ана не ускориттен уже салып кеткен. Сағат 4, не, бес, алты, бес, алты, алты алда жасалды. Алты. Жасалды уже. Аяқ, міне 100% ұттық, 3 не жұлдыз алдық. 20 кубок қосты. Сыграющийде 110 мың берілді. Ал кеттік, ал достар. Енді немізді ауыстырайық. Мынауымызды ауыстырайық. Мынауымызды былайынан қояйық. Мына бомба тұра тұрсын, қазір қайтадан қоямын орнына. Бір орнына қоямын. Міне, міне башня колдун. О, достар, көріп тұрсыздар. Башня колдун салып отырмыз. Айтпақшы, біз мынаған жетеді ме? Бәле, мынау не істегім келіп тұр. Сонда менде 190 мың, ал мынауымды жетсем, менде 245 мың сияды ғой. Сондықтан мынауым 7, мынауым 6 қылып тастаймын. Келесі видеода сол 7 мен 6 етуге тұр. Не істеймін? Мына, не, не, мен мынау папам соткасы, әке, иә, әкемнің соткасы, сондықтан ол таңертең кешке дейін жұмыс жасайды, сондықтан мен тек кешке ғана ойнай аламын. Сондықтан, достар, үшінші бөлімде сіздермен бірге эликсир хранилищемді 6 ететін шығармын. Енді 7 ету үшін қайдан? Сондықтан сөйтерміз алда. Ал, достар, мынау 3 етейін. Иә, 3 етейінші. Воздушный шарға жетпейді. Онда лабораториямды 3 етемін. Мынауны жасамай қояйын. Оданша лабораториямды 3 етейік. Иә, достар, міне лаб. Иә, достар, міне өсіп дамып келатырмыз. Жақында 19-ға келетін болдық уровеніміз. 6 қылып тастаймын қазір мынау жасалған соң. Көрдіңіздер, достар. Мына екеуіне істесек болды. Бәрі екі уровень болады. Ал, достар, осымен аяқтаймын. Қош, сау болыңыздар.